Ил көктемгі су тасқыны кезінде Атырау облысындағы 108 елді мекенді су басып қалу қаупы бар. Жайық, Тыйғаш, Жем, Сағы және Ойыл өзендері жағалауына қоныс тепкен ауылдарды есепке алған төтенше жағдайлар департамент мамандары осындай дабыл қағып отыр. Дегенмен дайындық та жасалып жатыр. Жергілікті құтқарушылар тасқынның алдын алуға қатысты іс-шараларының бастамасын бүгін көктем 2014 оқу жаттығулар кезінде пысықтады. Табиғаттың тосын мінезіне төтеп беру мақсатында алдын ала 153 тонна жанар жағармай, 5,5 тоннаға жуық инетті материалдар әзірленді. Оған қоса 150 техника, 2 тікұшақ пен 1200 маман сақадай сай тұр. В районах реки Урал. Облыс аумағындағы барлық бөгеттердің шыдамдылығын тексеруден өткіздік. Жалпы алғанда кез келген төтенше жағдайдың алдын алуға әзірміз. Материалдық техникалық база мен құтқарушылардың арнайы құрал жабдықтары жылма-жыл жаңартылып отырады. Су тасқынының алдын алу шаралары үшін биыл облыстық бюджеттен 360 миллион теңгеден астам қаржы бөлінді.